Кыргызстан окуучулары Улуу Отан согусу ардагерлеринин көзсүз ерлигине тагзим этти. Олар Бишкекте орналашкан элдин басталаңы Алатууда жеңистин 70 жылдыгына арнап символдук шеру өткүздү. Окуучулар сомдаган согуш тарыхы керемет эсерли болду. Туган жер үчүн күрөш бийге айналып, отан коргоочулардын батырлыгы театрлык коюлум болсо да эндин ыргагынан сезилди. Көзге жас алып еске алатын бұл жеңіс мерекесі әрқайсымыздың есімізде қалады. Туған жерге халқымыздың тарихына, Қырғызстан елінің болашағына деген махаббат үшін, сондай ақсақалдарымыз мен ардагерлерімізге сыйлаған көңілге үшін алғыс айтқым келеді. Қойылым 5 бөлімнен тұрды. Осы тарихи кезеңдер арқылы шеруді ұйымдастырушыларға аға буын мен жас ұрпақтың мұрагерлігін жастардың ел батырларын ұмытпағанын көрсетті. Война была очень страшная. Бұл сұрапыл соғыс мәңгі есте қалады. Әлемде мұндай соғыс болмаған. Немерелерімізге бүгінгі тамаша қойылым мен сыйлаған көңілгі үшін көп-көп рахмет. Жас ұрпақтың шеруіне 6000-ға жуық бала қатысты. Бұл Бішкектегі түрлі орта мектеп, гимназия және әскери лицей оқушылары. Ең әсерлі көрсетілімді балалар өнер ұжымының қатысушылары мен жас спортшылар көрсетті. Елде айтулы күнге арналған мерекелік шаралар 1 мамырдан басталған еді. Енді олар жеңіс күні мерекесінде басталаңда жалғасын табады. Ыбырай Иханбай, Жанар Байқоңырқызы, Бақыт Чермашев, Виктор Акуленко, Бішкек, Қырғызстан.